балаларым, бұл Қабанбай ауылының батырлары ма? Қандай әдемі көрініс. Бұл дегенің ұлттық ойындар ғой. Осы ауылда сайыстар болып жатыр деп еді. Арқан тартыспақ, қазақша күрес, шертпе ойыны ма? Әрине солай. Қандай әдемі көрініс болған. Балалар, осы ауылдың бір байы қазақтың ұлттық ойындарынан сайыс ұйымдастырып жатыр деп еді. Сендер де өз бақтарында менімен бірге сынағыларың келе ме? Бәрі ештеңе емес. Ат басындай алтын тігіп жатыр екен балалар. Алуға дайынбыз ба? Ендеше балалар, мен сендерге қазақтың жаңа ойынның түрі қанталапқа үйреткім келеді. Ендеше балалар, келе ойындар ойналаңыра. Балалар, мынау асық қоржынның ішінде көптеген асықтар бар. Осы асықтармен қазір біз қанталапай ойын ойнайтын боламыз. Бұл асық балалар қойдың асық жілігінің басындағы жұмыр сүйек. Оның жартысының өзі төртке бөлінеді. Бүк, шек, алшы, тәйке. Енді балалар, осы асықты мен қазір жерге шашамын. Бұның ішінде бір түйір ерекше асық бар балалар. Сол қазір мен жерге тастағанда кімнің қолына түссе, сол ойынды бірінші бастайды балалар. Бастаймыз ба ойынды? Ендеше дайын болайық. Қанасығы кімнің қолына бірінші бұйырар екен? Талапай, басталды ойын. Алақай! Талапай! Қанекей ала қойайық асықтарымызды өзімізге қарай. Қанасығы кімге түсті? Маған! Жарайсыңдар, әсетке түскен екен. Бәріміз де көп асық жинаған екенбіз. Енді балалар, қолымыздағы асықтардан біреуін сақа етіп таңдап, қалғанын көздеге тігейік. Қанекей тіге ойындар балалар. Қойып, екінші аяғымызды, сол аяғымызды иіп, мергендеп тұрып асықты атам. Барлығының да ойынға деген мергендіктерің, ептерің күшті екен. Өте керемет балалар. Ойынның түрелігін Байекеңнің өзінен тікейік. Сайыс ары қарай өзінің мәресіне жеткенше, біз